Жалпы мен өзім Құлсарыда туып өскенмін. Құлсарыда 74-ші жылы сол жерде мектеп бітірдім. Пушкин атындағы орта мектебін. Сол жерде 10 жыл бітіргеннен кейін бір жыл НГТУ-да жұмыс жасадым. Шөпір, оператор болып. Содан кейін армияға кетіп қалдым. Ол кезде енді 3 жыл Балтика флот дейді, мынаға. Балтийский флотта 75-77 жылы сол жерде бітірдім. Сол кезде енді өзіміз анам менің негізі емшіге болған Құлсарыда амбулаторияда. Сол әкесем майшы, үйдегі балдар да менен кейін мұнайшы тағы. Сондықтан сол анамыз айтқан бір дәрігер болсаң деп. Сол сауалын кесірген сол баяғанда дәрігер болып шыққан. Әрі менен келгесін мана Ақтөбе медицинасына түстім. 84-ші жылы Ақтөбе медицинасының лечебный факультетін бітірдім. Сол бойынша ол кезде Совет КСРО одағы кезі, Совет одағының кезінде институттарынан кейін 3 жыл отработка деп бәр жерге жібереді распределение. Сол распределение бойынша Наугат ауданы деген Атырау облысы, ол кезде Гурьев облысы Наугат ауданына оташы болып кеттім. Сол жерде 3 жыл жұмыс жасап болғаннан кейін барып, ол зыраптың жолдамасымен жаңадан теңіз орны ашылып, сол жерге кеттім жұмысқа. Сол жерде жасап, одан кейін 88 жылдар қайта манағы заведующий отделение болып, қайта Наугат ауданына хирургия бөлімшесінің меңгерушісі болып кеттім. Сол жерде 2000 жылға дейін жұмыс жасадым. 2000 жылдар облыстық денсаулық сақтаудың бұйрығымен қалалық аурухана нөмір 2 дейді, БСНП бұрынғы. Сол жерде заведующий хирургия бөлімшесінің заведующий болып орналастым. Сол жерде жұмыс жасадым. Содан кейін 2000-дан кейін 2001-2016 жылдар Исатай ауданына бас дәрігер болып жіберді. 5 жыл соларда бас дәрігер болып келіп, сол 2006-та осы облыстық ауруханаға қайтып келдім. Сол бастаған жерімен қайта күні бүгінге дейін жұмыс жасап жатырмын. Енді жалпы өзім мамандығым оташы, хирург, бірінші категория, жоғарғы санатты по здравоохранению. Осы облыстық ауруханаға келгесін оташы болып қайта жасадым. Содан кейін барып зам по экономике бас дәрігердің орынбасары болдым. Одан кейін по качеству зам. Енді соңғы жылдары мына диагностика бөлімшенің меңгерушісі болып күні бүгін сол жұмысты атқарып жатырмын. Жалпы еңбек етіп жатқаным 40 жыл болды осымен. Осы августтың 40 жыл болды. Бұл жалпы еңбек жасағаным. Енді былай айтқанда жай хирургтан бастадым, ауданнан қалалық, аудандық, облыстық емдеу сауықтыру мекемелерінде жұмыс жасап келе жатырмын күні бүгінге дейін. Жолдасымда дәрігер, дәрігер кардиолог осы облыстық аурухана жасады, ауданда да жасады ол кісі. Соңғы осы облыстық ауруханадан пенсияға кетті. Жанұямда 3 бала бар, 2 ұл 1 қыз, бірақ олар біреуі де дәрігер емес, біреуі заңгер, біреуі мұнайшы, біреуі финансист. Бірақ бәрі де басқа қалада тұрады күні бүгін. Жалпы дәрігер деген былайша айтқанда адамның өмірін сақтайтын сала ғой. Бұл жерге енді былай айтсам, мен өзімнің ойым әрбірісі бара бермейді. Себебі біреулерге ұнамайды, біреулер ұнайды, біреулер қорқады. Ол өте жауапты. Ол мысалға басқа салаға қарағанда, мысалға механик болсын, там инженер болсын, бір саланы ауыстырып, орнын ауыстырып, күте тұрады ғой. Ал біздерде ондай жоқ. Бізде өте көп жағдайда жедел шаралар қолдану керек. Мысалға науқастар, жол апаты болсын, өрт болсын, былай жай ауру болсын, соқыр шей болсын, тағы қан жарылу. Сондықтан бұл жерде өле маман таңдаған адам, мен ойлаймын, өзінің жүрегі қалаған маманы болып сондықтан баратын сияқты. Ананың бойында дәрігер болып қасиеті болу үшін менің өзімнің ойым мысалға ол ең бірінші адаммен адамгершілік болу керек. Ең бірінші сөздің өзі адамды емдейді. Екінші мынау қалай айтады, шапшаң әртүрлі іске кірісіп соны оның нәтижесіне жету. Себебі диагностика дейді, ем дейді, ол күтпейді. Адамның денсаулығы ол дейтін өте маңызды зат. Әсіресе күні бүгін
жаңа технологиялар келіп жатыр, әртүрлі апаттар болып жатыр. Сондықтан тез шешім қабылдап, тез науқасты өз бұрынғы орнына, былай айтқанда қалай, сауықтыру керек, тез сауықтыру керек. Ол науқас тез сауықтырсаң, ол үкіметке де пайда, ол аурудың, бірінші аурудың өзіне пайда, екінші үкіметке пайда. Былай айтқанда жұмысшы өзінің жұмысына барады, өз семьясын асырайды. Осы қаладағы, аудандағы емханалар әрбір маманға жазылады уақытымен. Сол уақытымен келеді. Мысалы, 10-12 жазылды ма, 10-ға жазылды ма, сол келеді. Мына регистратураға барады. Регистратурадан барғаннан кейін кеуірінде талондар бар, талонның өзінде жазылып тұрады. Уақыты, күні қарайтын дәрігері. Сол талон бойынша мына жерден әртүрлі кабинетке кетеді. Науқастар келіп тұрады, ішінде спискісі бар, несі бар. Қай поликлиника, қай неден, қай жерін қарау керек. Дәрігерге емшімекелер дайындайды. Сондықтан мынаның ішінде мынандай аппараттар бар, эндоскопический. Мынандай аппараттар, шланга, бұл енді ауыздан жұтады, бағана заранее алдын ала дайындығы бар. Болмаса құйрығынан қарайды, артша нететін болса. Сондықтан іш құрылысын қарынның ішіне кіріп, бәрін шектің ішіне бәрін қарап нете алады. Бұл Япондық Олимпус фирмасынан гастроскоп, колоноскоп, эндоскоп, бронхоскоп деген жасайды дәрігер. Бұл саланың қиындығы енді бұл ең біріншіден оқу, мына әрине басқа оқуларға қарағанда осы мына учебный процесс дейді ғой, оқу өте қиын оқу. Себебі бұл жерде жалғыз тек тарих қана емес, бұл жерде химия, биология бар, физика, математика бәрі кіреді. Себебі қазіргі медицина саласында өте көп жаңа технологиялар жатыр. Оның бәрі былай айтқанда физика, математика, биологияға байланысты процестерге. Себебі адамның өзінің денесінде де жүретін, мысалы, ас қорыту болсын, жүрек соғу болсын, оның бәрі өзінің циклы бар, өзінің периоды бар деген сияқты, өзінің нормативі бар. Оның бәрі связаны, мына физика, математика дейді олай, химический процестермен. Сондықтан соның жағынан қиындау. Әрине, маманды таңдағанда соның ішінде оташылардың өте қиын мамандары, анестезиолог реаниматорлардың ішінде дәрігердің арасында ең ауыр жұмыстары өте, себебі күн түні жұмыс жасайды. Науқасы қиын қатаң науқастармен әсіресе жұмыс жасайды. Соларды қайта алып шығу, емдеу өте қиындыққа соғады. И былай айтқанда затрата да көп өте. Сондықтан мен ойлаймын, қиыншылығы сол дәрігердің манағыдай жұмысында. Ненормированный рабочий день, мысалы күн түнді білмейді, көбі жасы басында семьядан ұтады. Ол жерде аурудың жанын сақтау үшін сен уақытыңа қарамауға, уақытыңмен санаспауың керек деп есептеймін. Өзімнің пікірім, енді әркім әртүрлі айтатын шығар. Әрине, шетелде олардың кішкене система здравоохранениесі басқалау, финансирование де басқалау. Ал біздің мына баяғы СССР кезінен қалған, Қазақстанның қазір жаңадан нетіп келе жатқан несіне қарағанда бізде соған жетерміз. Бірақ оған жету үшін біздің экономикамыз мықты болу керек. Экономикасы мықты болса, мамандарымыздың бәрі сауатты болса, бізде сондай дәрежеге жету мүмкіндігіміз бар. Себебі қазіргі жағдайда өте көп жаңалықтар, жаңа технология, жаңа аппараттар, жаңа әдістер емдеудің енгізіліп жатыр. Мына шекара ашылғаннан бері мамандарымыз жан жаққа барады, тек мына СНГ дейміз ғой баяғы. Оның төңірегіндегі шетелге барып жатыр, Израильге, Германияға, Японияға барып сол жерден тәжірибе алып, дәрігерлер сол алған тәжірибесін шариғат қолданып, қолынан келгенше мүмкіндігіне барынша аппаратура болған жағдайларда бәрін қолданып жатыр деп есептеймін. Жасап та жатыр соны қазір. Соның ішінде біреуі бұрынғы облыстық аурухана. Мысалы күні бүгінгі бізде осыдан 7-8 жыл бұрын жерде мысалға буын ауыстыру ондай операция болған, күре тамырларға операция болатын еді, ондай жоқ. Шекті жалғау бірін біріне, қатерлі ісіктерді алу. Сондайда мысалға біздерде көбіне былай ашық жасайтын еді. Қазір оның бәрі
лазер деп қазақтар айтады, мына бізде адам балалар айтады, лазер емес, ол лапароскопический дейді, малоинвазивный дейді, манағыдай организмге аз шығын келтіру түрінде аппараттармен жасалады. Сосын бұрынғы кезде мысалға рентгеннен басқа көп ештеңе болған жоқ. Аудандарда да, қалалықтар да, тек мына орталық ауруханаларда УЗИ бірден, ал қазіргі бүкіл аудандарда, қала айналадағы облыстарда көп жерде КТ дейтін тяжелый медицинский техника, МРТ дейтін магнитті резонансный, ангиограф дейтіндер аппарат, эндоваскулярный заттар операциялар жасалып жатыр. Жаңыз біздің облыстық ауруханамыз, қалалық аурухана, балалық аурухананың ішінде де материалдық техникалық база жақсы болып жатыр. Бүкіл аудандарда жаңадан үш қатарлы поликлиника салынды, типтік амбулатория салынды. Енді көш жүре-жүре жүреді дейді ғой, сондықтан ойлаймын, болашақта да біздің қалада жаңадан салынар емхана, соның ішінде мына облыстық аурухананың капремонты жақында күтіліп отыр. Енді қазір көп қой, әркім әртүрлі өзі қалаған маманды қалайды ғой әркім. Енді дәрігерге маманды қаласа, мен бірінші айтамын, ең бірінші оқу және оқу. Себебі адамның денесін асқанда ол тұрған байытқанда өте қиын. Себебі ол манағы машинадағы сияқты құрал салынғанда ауыстыруға болмайды. Сол кезде қараған білімін жақсы болу керек. Өзіңнің ынтаң болу керек, мен істеймін, істей аламын деген. Себебі ол механизм емес, бір жерін ауыстырып қоятын бірдеңетін, ол адамның өмірі бүгін бар, ертең жоқ деген сияқты. Сондықтан сол жерде уақытында көмек көрсету, жылы сөйлеу, мен айтып отырмын бұл сөздің басында, интервьюдің басында. Сөздің өзі 50% емдейді адамды, айтқанда. Сондықтан тек жаңа мына технологияны игеру, тек бір салада жүрмей, мысалы қазіргі оташылар, қазіргі оташы болсын, басқалар болсын, әртүрлі маман тек өзі маман емес, қосымша мамандар игереді. Соның ішінде мына УЗИ қарау, рентгенді оқу, я симплерді оқу, я басқа сала тағы да, эндоскопия, васкулярный дейді, түр-түрі. Сондықтан разнопрофильный сияқты болу керек, конечно, развитие, былай айтқанда өзінің даму керек, жаңалықтардың бәрін шығып жатқан жаңалықты қолдану керек, жаңа тәсілдерді бәрін. Солай деп есептеймін енді. Қазір МРТ кабинетінде келіп отырмын, МРТ кабинетте магнитті резонансты томография. Бұл жерге де жолдамамен науқастар келеді, уақыт күнімен заранее алдын ала белгіленген. Бұл жерде зерттеу уақыты өзі 1:45 әр салаға қай жер түсіреді, соған байланысты уақыты әртүрлі. Ең аз дегенде бұл жер 1 сағат. Оның бір ерекшелігі магнитті резонансты томографияның бұл жердің ішіне кіргенде өте қауіп жағдайы, үстерінде кардиостимулятор, мысалы адамдарда темір тіс я темір зат болмау керек. Соны болмауы үшін алдын ала дәрігерлер, операторлар науқас кірердің алдында мына жерден ашқырдың артына барып шешіндіріп, үстіне киім беріп, металл искателмен үстін темір іздейді. Сол темірді зат болса бәрін алып тастау керек. Протез болсын бір нәрсе, себебі халықта темір бар үстінде анау магнит тартып алады. Сондықтан әртүрлі жарақат алуы мүмкін. Сондықтан өте қауіпті түсіру. Ал жалпы бұл магнитті резонанс томография өте көп науқастың ауруларын тауып алады деген сөз. Жалпы компьютерный томография, бұл жерде манағыдай тоже жеделді адамдар келеді. Жедел жағдайда да келеді, жоспарлы түрде де келеді. Жоспарлы түрде мына уақытымен келгенде мына жерден түсіреді. Дәрігерлер түсінбеген жағдайда маған хабарласады. Мен қай жерін түсіретінін уточнить үшін жергілікті емханалармен араласып, ақылдасып шешеміз. Мына жақта дәрігер бөлмесі, мынау дәрігер түсіргеннен кейін бұл ПАКС систем дейтін бар. Снимкіні қазір қолға берілмейді, сол снимкілердің бәрі емханаға жіберілген емханаға жүреді. Емханада сен амбулаторный карталық ішінен манағы жазылған қорытындысы шыға келеді. Науқастың қолына қағаз ештеңе бермейміз, сұраса береміз. Негізі цифровизация дегенсің бәрін қазір электронный история болезнь дейді, манағы картасына түсіп тұрады науқас. Мынандай күні компьютерге түсті, қорытындысы мынау.
эндоскопияға түссе, эндоскопия соның бәрі осы бір система даму дейтін, соған сып электронды картасында сон науқастың бәрі тұрады. Любой дәрігер басқа жерге барғанда, ананы электронды картасы иінені ашып, жолдамасымен нөмірін қарап ашқанда, манағы ауруының тарихысын, қашан, не түсті, анализ қандай бар, бәрін түсіріп, соны қарауға мүмкіндігі бар. Жалпы енді былай айтқанда қоғамға қалай әрбір науқастың ауырған жағдайда тез арада аяғына тұрғызып беріп өзінің жанұясына, семьясына, жұмысына қосылуына, өмірге қайта қосылуы сол біздің жетістік деп ойлаймын. Себебі ол тек ол кісіге емес, жалпы үкіметке де жақсы, ол кісіні манағыдай мүгедектікке жеткізбей, я болмаса қосымша ауыр жамауы үшін үкіметке пайда. Қысқа рабочий енді айтады ғой, мысалы мына пәтер рабочий не дейді ғой, тез арада жұмысқа қосу өзіне де жақсы, жанұясына да, үкіметке де. Үкіметке шығаратын ол слесарь болып, я болмаса зауытта токар болса жұмысын жасай береді, ол үкіметке де пайда. Я басқа жерде қай салада жатса да сол саланы дамытпайды, сол ауырған кісі емделіп шықса. Енді өзім бұрын оташы боламын дедім, соған жеттім. Сол мысалы ол кезде бізді санап дейді ғой, мына категория дейді. Сол алатын категорияның бәрін алып болдым. Жасайтын операциялардың бәрін, сол кездегі жасайтын операцияның бәрін жасап, мына тәсілін бәрін үйрендім. Соны жетістік деп айтамын, оның артық не керек. Өз мамандығыма әйтеуір өзім сенімдімін. Жасай аламын, жасадым қолымнан келгенше. Бұл еңбек не берді? Мен осы жұмысқа өзім қалап келгесін, мен осы жұмыстың өзіне қанағаттанам. Жасағаныма, осы дәрігер болғаныма. Себебі ол әр соның ішінде оташы болып, бұл мысалға қалаға мен осы кішкене жеңілдеу қасында кісілер, ал аудандарда да қиын өте. Маман жетіспейді, аппарат жетіспейді, бірақ сол кезде де абыроймен шықтық деп есептеймін. Мен енді 15 жылдың үстінде мен аудандасам, ол кезде ештеңе жоқ, бір рентген аппараттан басқа. Бірақ сол кісілерді алдыма келген науқастарды аман есен алып қалып, қолдан келмейтін затты осыға уақытында жіберіп, соның өзі жетістік деп ойлаймын. Мен маманыма мынандай маман қаладым, я оташылды өкінбеймін ешқашан. Ақыстаудан ар жағында 90 шақырым жерде заборный жер дейтін бар. Заборный жерде бір малшы манағы өзінің мойнын кесіп алған орақпен. Манағы орақты неге қораның шетіне естіңді сүйіп қойған ғой. Сол мана кешке мал келгенде жүгіріп ана неткенде аяғын тиіп мойнын кеңірден кесіп кеткен. Сол жерге біздерді шақырған манағы біз онда Ақыстаудан мен оташы орысында жүрміз, сол кезде шақырған скорыймен шақырады. Манағы ол кезде мынандай скорый жоқ, 66 дейтін ленд машиналар скорый. Сонымен барсақ мына жалғыз қора екен тұрғанда да соның ішінде манағы анау бауыздалған сияқты манағы науқас жатыр жерде. Соны мына қасында үлкен кісілер енді мынау жүріп бара жатыр ғой деп құбалаға қаратып қойыпты. Соған барсақ анау кеңірдектен мына ысылдап нетіп жатыр. Енді мына барғанда біздің қолымызда бір сумка ғой болатын, соның ішінде біреуі свет те жоқ ол жерде. Ол кезде мына мотор да жоқ, мына машинаның жарығымен светімен кеңірдегі мына бізде зажим деп кеңірдегі зажиммен шығарып алып, мына жарасын жуып тазалап, бинттен байлап мойнын іліп қойдық та мына қолмен суырып алып, мына көршекпен кеңірдікті бері суырып алып, ішіне мына ножной отсос ұстайды, ножной отсоспен сорып алып, кеңірден байлап, қасында жанбай дейтін 8 килошейн амбулатория бар, соған жеткізу. 35 шақырым жерде соған жеткізіп, солардан кішкене уже барып первичный хирургический обработ дейді, мына ранысын обработ етіп, мына ішіне трубка салып, сөйтіп жеткізіп, сол кісі аман есен қалды. Өмір сүрді бәлен бір жыл, оның өткен еді осыдан 20-30 жыл болып қалған шығар. Оның қазір бар ма, ол кісі жоқ па? Естуімінше ол дүниеден озды деген үлкен кісі ғой, былай айтқанда. Аяқ астынан манағыдай оқыс келіп қалған оқиға. Жүрексінгенде ол жерде де әрбір оташы болғасын мен ойлаймын, ол жүрексінуді қою керек. Ол аурудан қорқып, я болмаса не ететін болса, онда ондай маман болады деп есептей алмаймын себебі.
жауапкершілік алу керек. Дәрігер болғасын, сен адамға жауапкершілік жасаған, отаңа жасаған істеріңе жауапты болу керек есепте. 40 жыл жұмыстағанда мен түйгенім, дәрігер болу өте қиын зат. Қазір мен өтіп отырмын, қайта да бастам дәрігер болатын, бірақ дәрігерге болу үшін, мысалы, ең біріншіден адамның өзінің ынтасы болу керек деп есептеймін. Мен түсінгенім сол. Егер мен білем, бұл жігіттер дәрігерді бастады, бітірді, институт бітірді, бір-екі жасапты басқа салаға кетіп қойғандар бар. Әпесем жақсы оқыды, бірақ мына практика жағына келгенде ар жағын көтере алмай кетіп қалды жарты жылдан былай айтқанда. Сондықтан мен айтамын, дәрігер болу үшін ең бірінші өзінің жүрегіне қалаған маман болу керек деп есептеймін. Сосын және өзінің жан жақты болуы. Тек бір сала емес, әр салаға дан кішкентей-кішкентейден алса да соның өзі біршама затты алып келеді деп есептеймін. Ең бірінші айтып отырмын ғой, адамгершілік, адаммен сөйлесу, білім, сосын өзің ынтасы. Осы мен 40 жылда ішінде деген өкінбеймін де, шындықты айту, бетке айту, науқаспен сөйлесу, ағайындармен сөйлесу, әркім әртүрлі болады ғой, жақсы психолог болу керек былай айтқанда.